Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – датчиктер. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрақтар – бірінші датчик ұғымы, екінші датчик түрлері. Жалпы робот жұмыс жасау үшін, дұрыс жұмыс жасау үшін, ол қоршаған ортамен белгілі бір қарым-қатынаста болады. Яғни, қоршаған ортадан ақпараттар алып отырады. Ал датчик дегеніміз осы әр түрлі ақпараттарды өлшеуге арналған құрал. Мысалы, температура, жылдамдық, сәуле, түс, дыбыс, тағы басқа. Датчиктер электронды және механикалық болып бөлінеді. Датчиктің құрамына сезгіш және түрлендіргіш элементтер кіреді. Яғни алдымен робот қоршаған ортадағы ақпараттарды өзінің белгілі бір мүшелері арқылы сезеді. Және сол сезім мүшелері арқылы қабылданған ақпараттарды түрлендіреді. Электронды датчиктердің негізгі ерекшеліктері осы олардың сезгіштігі болып табылады. Датчиктің бірнеше түрлері болады. Олар арнайы қызметтеріне байланысты классификацияланады, яғни жіктеледі, бірнеше топтарға бөлінеді. Соның ішінде біздер жиі қолданылатын датчик түрлерін, яғни өзіміз робот құрастыру барысында қолданылатын негізгі датчиктерге тоқталып өтеміз. Бірінші – жанасу датчигі. Яғни өзінің аты айтып тұрғандай, бұл датчик басудың жоқтығы, басудың саны, осындай әрекеттің үш режимін ажырата алады. Жанасу датчигі батырманың басылғандығын немесе басылмағандығын анықтайтын, бір немесе бірнеше басылғандығын есептейтін өте дәл аспап болып табылады. Бұл құрал арқылы робот құрастыру кезінде лабиринт тәрізді тапсырмаларды орындауға болады. Жанасу датчигі күнделікті өмірде жиі қолданылады, мысалы, компьютер пернетақтасында, электронды пианиноларда, тағы басқаларда. Яғни белгілі бір адам қолының болсын, немесе қоршаған ортада қандай да бір басқа да объектілердің жанасқандығын роботқа осы жанасу датчигі арқылы анықтаймыз. Келесі датчик түрі – ультрадыбысты датчик. Ультрадыбысты датчик дыбыс толқындарын жіберіп, қайтып келген сигналдарды оқиды, және нысандарды тауып, оларға дейінгі қашықтықты есептейді. Сондай-ақ ол эхолокатор ретінде жұмыс істейді, және де дыбыс толқындарын күтіп, тапқан жағдайда бағдарламаны іске қосады. Мысал ретінде жол қозғалысының мониторинг жүйесін жобалай алады, және көліктердің арасындағы қашықтықты өлшей алады. Ультрадыбысты датчик күнделікті өмірде технологиялардың қолдану принциптерін түсінуге мүмкіндік береді. Мысалы, ол автоматты ашылатын есіктерде, автокөліктерде және өндірістік жүйелерде кеңінен қолданылады. Келесі датчик, бұл ультрадыбыстық датчик көздерінің айналасындағы, яғни көздері деп тұрғанымыз, бұл жерде шам жанып тұратын жарық. Осы көздерінің айналасындағы қызыл түсті жарық егер жыпылықтамай тұрса, яғни бір қалыпты тұрса, онда ол өлшеу режимінде тұрғанын анықтайды. Яғни бірінші ультрадыбыстық датчик белгілі бір ара қашықтықты өлшейді. Егер де датчиктегі қызыл жарық жыпылықтап тұрса, онда ол оның қатысу режимінде тұрғандығын хабарлайды. Бұл режимде ол жақын жерде тұрған басқа ультрадыбысты датчиктерді анықтай алады. Сонымен қатар, бұл кезде датчик дыбыс толқындарын анықтайды, бірақ өзі оларды жібермейді. Ультрадыбыстық датчиктің жұмысы дыбыс толқындарының шағылуына байланысты болғандықтан, ол бедерлі беттер немесе дөңгелек заттарды көру үшін тиімсіз болуы мүмкін. Ультрадыбыстық датчиктер тек қана тегіс, ешқандай кедергісі жоқ, түзу ара қашықтықта қолданылады. Сонымен қоса, нысан ультрадыбыстық датчикке көріну үшін тым кішкентай болып қалуы мүмкін, яғни өте кішкентай объектілерді де анықтай алмай қалуы мүмкін. Келесі датчик түрі – гироскопиялық датчик.
гироскопиялық датчик роботтың айналу қозғалысын және оның бағытындағы өзгерістерді өлшейді. Оның көмегімен бұрыштарды өлшеуге болады. Теңгеруші роботтарды жасап, көптеген шынайы құрылғыларда, мысалға, самокаттарда қолданылатын технологияларды зерттеуге болады. Бұрыштарды өлшеу режимі бұрыштарды плюс-минус 3 градус дәлдігінде өлшеуге мүмкіндік береді. Гироскопиялық режимде максималды 440 градус секунд дәлдікті көрсете алады. Жиілігі 1 килогерцке дейін. Одан кейінгі жиі қолданыста болатын датчик түрі бұл түс датчигі. Яғни түс датчигінің қызметі ол біріншіден түстерді анықтайды. Екіншіден жарықтылықты, шашыраңқы және шағылысқан жарықтарды өлшейді. Роботтар құрастыру барысында заттарды түсі бойынша бөлетін роботтарды құрастырып, әртүрлі түстердің жарықпен шағылысумен тәжірибелер жасауға болады. Осының барлығы қалдықтарды қайта өңдеуде, қаптамаларды өндіруде және ауыл шаруашылығында қолданылатын технологияға терең түсінік береді. Қараңғыдан бастап, өте жарық күн жарығына дейінгі шағылысқан қызыл жарықпен айналадағы жарықты өлшейді. 8 түске дейін анықтай алады. Ол ақ пен қара, көк, жасыл, қызыл, сары, қоңыр түстерді айыра алады. Одан кейінгі қолданатын температуралық датчик. Бұл температуралық датчик адам және тірі организмдердің сезім мүшелерінің қызметтерін зерттеу нәтижесінде пайда болды. Жалпы кез келген датчиктер осы адам мен тірі организмдердің сезім мүшелерінің қызметіне ұқсас түрде дамыған болатын. Температуралық датчиктер терінің температуралық рецепторларының аналогы болып табылады. Температуралық датчиктер қандай да бір объектінің температурасын өлшеу мүмкіндігіне ие. Қайда қолданылады деген мысал келтіретін болсақ, мысалы, жылы жайлардағы жүйелерді бағдарламалау барысында, құрастыру барысында осы температура датчигі арқылы, мысалға, суару режимдерін қосу, жарықты қосу, яғни температура, жылуды қосу сияқты әрекеттерді орындауға болады. Температуралық датчиктердің өзі бірнеше түрге жіктеледі. Мысалы, акустикалық, жартылай өткізгішті, пирометрлер, пьезоэлектрлік, терморезистикалық, термоэлектрлік деген сияқты бірнеше түрлерге жіктеледі. Бұлардың өзі, мысалға, қызметі жалпы бір болғанымен бір-бірінен ерекшеліктер болады. Мысалы, біреуі жанасу арқылы температураны анықтайтын болса, біреуі кейбіреулері, мысалға, белгілі бір қашықтықтан температураны анықтай алатын мүмкіндікке ие. Жалпы бұл айтылғандар жиі қолданылатын датчик түрлері болатын. Бұдан басқа да робот құрастыру барысында негізгі датчиктің бірнеше тағы да классификациялар түрлері бар. Бұлардың барлығын сіздер өз беттеріңізше осы әдебиеттерден қарап оқып алсаңыздар болады.